Мында келші, қайда бана, сен ба? Кімсің, есімің кім, айтшы. Есімің кім сенің? Қай есімің кім, қай жақтікісің? Жоқ, қай жалық, қай жақ? Жоқ, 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 тоқта, ей, асықпа. Кім, кім, есімің кім, айтшы. А? Осында жұмыс істейсің ба, Алматы дөнерінде? Қара, міне. Міне табақ, міне қара. Міне, міне табақ. Мына табаққа сендер окорочка саласыңдар, дұрыс па? Міне, мынау сияқты мына табаққа окорочка саласыңдар. Енді қара, осы табақты қара, ашшы, кетші былай, ей. Қара, міне, мынау туалетке кетіп жатыр, міне, осылай келеді туалетке. Туалетке келеді де, осылай унитазға бір жағын тығады табақтың. Бір жағын тығып, осылай қағып тұр астынан. Осылай 15 минут тұрып, бір жағын тығып қойып унитаздың ішіне. Шығып келатыр, міне. Шығып келатыр, мен сұраймын конкретно. Мында ет саласың ба десем, жоқ, мында окорочка саламын дейді. Міне, окорочка саламын дейді. Міне саған керек болса Алматы донер. Міне, Алматы донердің тазалығы сендерге керек болса. Еще ұялмай табақ жуылады ғой дейді. Е, қайдағы жуылған? Сен почти өзің тарелкаңе тышып, қайтадан жуып, сонымен тамақ ішіп жүрсің, дұрыс па? Е, осы күнге дейін қырғын адам мына жақтан тамақ ішіп келатыр, сен бастан жасай ма, е? Е, білмеймін, мен сені шақыр хозяинка, осы жерге конкретно. Ничего себе, сендер конкрет ойынға келгенде істеп жүр екенсіңдер ғой. 40 халық мына тамақ ішіп отыр мынау. Небір-небір балдар келіп жатыр, кішкентай мынау, семейный. Е, білесің ба, туалетте қаншама микроб бар екен? А? Е, білесің ба, туалетте қаншама микроб бар екен, саған айтамын, ей. Черт, ну.